Жас келді ғой бізде. Бүгін не қонақ адам біз. Бүгін бар, ертең жоқ. Біздің жолдастарымыз ояқта бар, ту аяғыда өліп қалды, сояқта жатыр. Ертең барғанда Алла Тағала рұқсат етсе, оларға осы көргенімді айтып барсам деп өзім армандаймын ғой енді былайша. Шынымен соларды көрем. Бірге жүремді мен қалып қойып, адам күшті қызық қой. Бір кездері кемерінен асқан Арал теңізінде балық аулағандардан қалған санаулы балықшының бірі Өмірзақ ақсақал. 90-да алқымдаған қария бұрын кеме тоқтаған балықшылар ауылы Қарашалаңда туып өскен. Теңіз тасығанда да, тартылғанда да атамекенінен табан аудармаған. 1950-ші жылдардан бастап теңізге шығып, ау салған ол тулаған толқынды, толқынның орны құмға айналғанын да көзімен көрген. الخناس الله يسر وسواس في شبر الناس من الجنة الناس الله أكبر الله أكبر لا إلهم سبحان الله خالص الله يشم بخشان بيتر بلا سخان قوات الله ربنا بخشان من أرال تنزمز تاسب خلقتم تلاقي من دسون قابلي تقول تنزمز تكيل تقول جرتكم Әулием осыған көмекші бола көр. Әмин, Алла қабыл етті. Аралым айдыл, шалқарым құт береке өнгені жер, тарихта қалғана таңбасы өсімнің көңілі бөлген жер, өз қолыменен жазылған қасиет тауқаты келген жер, дананың сөзі дем беріп, қайрат пен жігер қосылып, іспенен жауап берген жер. Осы мынау бұрын ерте теңіз болған осы жерде. Мынау теңіздің ұлтаны мына осы. Мына 80 шығып тұрған. Осының бәрі теңіз. Үстінде мотор жүріп жүр. Балық ауладық міне қап көш. Ұялы міне қапта көз жетпес деген. Ұзын қайыр деген, қасқаудан деген жерлер бар. Сояқтан барып балық ауладық. Қазір олардың бәрі қара жер. Үлкен теңіздің бар болғанда. Сосын мына аралдан Қос пароходты жағы пароходтар коммуна деген пароходтар қатынайтын еді Қарақалпақстанға. Міне жақтан жағы бидай, бензин, саларкан деп мында апар ағаш, ол жақтан қайтарда мақта тиеп қайтады. Сөйтетін еді. Мына теңіздің ұлтаны ғой, қазір біз өтірміз сол. Бүйірлерді 8-10 метрдей су болды тереңдігі. Әдетте айтып, анаматорлардың өзі, анамынау жүрге қайырлақпады. Солар жүр-жүрді ғой үшін. Қанша баржысы бар соларды тартып, мойнаққа. Сонда болды ғой. Сол кемелер қойынды тұрған.
1960 жылдардан біртіндеп тартылып, кейін шегіне бастаған Арал теңізінің Арал порты қазір қаңырап тұр. Бір шеті балықшылар музейі. Толқын жарған байырғы кемелер музей экспонатына айналған. Арал теңізі келмеске кетті дейтін үзілген үмітті 2006 жылы салынған Көкарал бөгеті қайта жалғады. Ұшы-қиыр жоқ үлкен аралдың табанына жайылып, ғайып болатын су Көкаралдан тоқтады. Аралдың шағын бөлігі кіші арал тола бастады. Өмірзақ ақсақал көзден кетсе де, көңілден кетпейтін Арал теңізінің қайта толарына сенеді. Сонау үлгерде Каспий мен Аралды жалғайтын жерасты су жол болған екен. Ішіне қағаз жазып, Аралдан жіберген бөтелке Каспийден шығыпты. Олай болса, қазір асып-тасып жатқан Каспийден күндердің күнінде Аралға су келмеуі мүмкін емес қой деп армандайды. Бая біздің талай жүрген жеріміз ғой, Көкарал бөгеті болса, осыдан талай балық аулағанбыз жас уағымызда келіп. Балықтың жүретін қотын жасамай, ана қарсын, бәрін шақалылар жеп жатыр, майда лешенкелер. Осы көрмесін бұрыннан жақсы істесін, мынадай болмаса, ана балық былай қарап өтер еді. Балық өсуіне көп пайдасы тиер еді оны. Көкарал бөгетінен өткен балықтарға кері қайтар жол салынбаған. Бөгет алдындағы тұщы суда терең иірімде айнал соқтап жүрген балықтар не балықшының қолына түседі, не үлкен аралдың ащы суына кетеді. Былай қарай кеткен балықта тіршілік жоқ. Бә өліп қалатын балық бұл. Осы мағада бастан су ағып тұр көріп, су көзі кішкене тынысып алады. Нан жауып тұрса, бұл балықта қайтып келмейді. Бұл барған жағында қалады. Ары қарай кілем қамыс басып кеткен. Ары қарай ащы су. Сояққа бар қырылып қалады. Қайтыр олған кіші арал теңіз жағалай қоныстанған балықшылар ауылын серпілтті. Аралымыз қайтыр алып деп қуанған жұрт көп.
теңіз тартылғанда басқа өңірлерге әкетілген қайықтарды қайта жинап, балықшылар ата кәсібіне оралды. Өмірзақ қария секілді көнегөз балықшылардан бата алған бүгінгі балықшылар теңізге асығады. Салатқан қазақ ау. Ана қаға алты кенеге. Дауылға қалмай, мысып, ертерек шығыңдар дейін да. Ау салып шыққаннан кейін. Өмірзақ қарияның баласымен қатар Ғабит Зейнуллаев арал тартылғаннан кейін Қазақстанның басқа облыстарына барып, балық аулауға мәжбүр болған кейінгі жігіт ағаларының бірі. Теңіз тартылғанда ескек ұстап қалған ересек балықшылардың шарасыз хәлін ұмытпаған Ғабиттің қатарластары кіші арал толып туған жерінен балық аулағанына қуанады. Ұлы теңіздің бір бөлігі болса да, кіші аралдың шет-шегі көрінбейді. Ау құралын сайлаған балықшылар теңіздің әр шетінен түсіп, әр жерге ау тастайды. Кіші арал толған сайын балықтың да түр-түрі пайда болып, теңізді төңіректеген алуан құста көбейе түскен. Ну, аудың якыры кетіп қалмау үшін. Ауылда не деген кетпеу үшін ауға якыр тастаймыз. Якырдың бір құлағына мен ауды байлаймыз. Науды кешісін таламыз. Таңыртың ерте суырамыз. Күн шықпай суырып алуымыз керек. Мен баса төккен кезімізде біз суырдан тереңдігіне қараймыз. Проблассы болса, соң төге береміз. Өтеді. Өте тайызға шығатын кезде күн ыссы болса, не болса, тайызға шығады. Бір метрден, жарты метрден алып төге береміз. Теңіз ортасына тұрмын. Тереңдігі 5 класс, 6 класс дейін кете береді. Жүре берсе. Жиек жағы ғой. Балық жиекке шыға алмай деп соң төгіп жатырмыз. Күн жақсы болғасын. Ақшымыз бізді. Сол заманда теңіз қайтып кеткеннен кейін бізді сол көкемізге еріп бара болатық. Иә, сол көшіп кет теңіз тартылғасын. Балық аулап жүргенбіз алдында, балықшымыз. Бір жыл болды осы ауылға келгеніме. Қостанайда болдым. Кешеге дейін сол ұн шығаратын заводта жұмыс істеп. Сосын қой ауылға қайтайық, елге барайық. Балығымызды алайық деп, соған келдік осы жаққа. Thank you.
кешеге сағынауымызды енді бүгін суыруға барамыз енді. Но бүгінгі бақтың бары бізгелдей балық алдық. Көбісі майда торта. Әр балық өзінің көзіне сәйкес түседі. Торта 40-тық, 4 мм-тік дейміз. Соған түседі торталар. Ал ана ірі балықтар 50-тікке, 55-60-тықтар түседі. Бүгін балық аз. Вот, не верю, что здесь гель дива. Едет, сон, бистин согласен, да, трубкилимс. Он кишит, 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 майлы жерін жеп түседі. Жарамсыз болып қалады да. Сосын жа лақтырып атқаным сол. Балық жейді, балық жейді деп қалатын. Есіне берсі, мен мынаны аттарым бар. Міне бар, міне бар. Мына сүңгірін деген құс. Бұда балық жейді жаңа. Шағаланың шығып тұсаған несін, бұда шығып жейді. Сөйтіп жаңа ауға түсіп қалады, шығып жейім деп. Ана, тұра берсін, а? Асын тұқа берді. Ассалам алейкум, көке! Амансың ба, жақсысың ба? Ауыс алған балықшылар өзінен бұрынғы қарт балықшыларды ұмытпайды. Қарияға сыбаға беру ата дәстүр. Үсті қапта қап көрінгі машинаң. Машина үшін бүлдіретті бар. Кезеге,
Батаңның несі ғой? Рахмет. Алғын көп болсын, ойын-байын жоқ болсын. Үлкен жақсы азамат бол. Әмин айтқаныңыз. Бір кездері Ұлы теңіздің жағасында тұрған, бүгінде қалың құм мен шағын көлдің арасында қалған балықшылар ауылы Қарашалаң мен Бөгеннің бойына кіші арал оралғалы қан жүгіре бастаған. Шалғайда бұйығы жатқан ауыл жұрты теңіздің тілеуін тілейді, ендігі нәсібін теңізден күтеді. Түсімде құрдастарымды көремін дейтін Өмірзақ қария арал тағдырының тұтас дәуірдің куәсіне айналды. Өмір бойғы серігі Ұлы теңізін аңсағанда немересін ертіп іргедегі көлге шығады. Кәнігі жолдасы қара қайықпен сырласады. Құдымы әнді де барып қайтсам дейім, үреті келсі. Оған арман ғой, пенденік арман ғой. Көгіран сағымданып көрінеме, қарауға елделілер керінеме, көлдайдың аяғына ұйықты, дәусізден бұрынғыдай семіреме деген бар.